Сол себепті мынау енді бүгіндегі тойымыздың төрінде торт кесіп, торт алыс демейміз ағайындар, иә. Самауырдан ысылай шай ішсек пе деп жатыр. Келген қонағың арылмасын деген ниетпен ырымдалып, тойымыздың төрінде әкеміз бен анамызды орта қарай шақырайық, келе қойыңыздар. Әкеміз бар ғой, сіз де келе қойыңыз. Ақырын келе әкеміз келе қойсыңдар. Жауап шақыра берсең құлап еді, әкеміз әркім өзінің әкесімен анасы, өзінің келімен баласы болып тұрайды, қуаныш құтты болсын. Мынау керемет, сонау жалпы қазақтың дәстүрі бойынша, дәстүрге енгізіп жатыр, бірақ мынау самауырды Россиядан алып келдік десең. Қуаныш құтты болсын ағайындар. Мынау енді кереметке келіннің қолынан, құманнан шай ішсек пе деген ниетпен. Қуаныш құтты болсын. Bir qol soq qo'shimsiz açtınız, hani kalp beraber. Şay var mısın giydi? Бұл сіздер бәрі жалып тауыса алмайды бұл şeyді. Қуаныш құтты болсын. Рахмет, сіздерге көп рахмет. Ауыз дегендеріміз қазір естелікке тағы бір сөйлемге түсе жатамыз. Ой, берекеті, апам асын қайып, күшті кетіп барады. Қуаныш құтты болсын. О, шай береді.